Дәл осы артық салма қосу мәселесі Атырауда да бар. Аймақтағы дәрігерлер заманауи медициналық қондырғылар арқылы тұңғыш рет семіздікке қарсы операция жасауды бастады. Еліміз бойынша бұған дейін семіздіктен құтылу үшін операция тек Астанада жасалып келген болатын. Швециядағы Гетеберг және Литвадағы Каунас медициналық университеттерімен әріптестік қарым-қатынас орнатқан жергілікті дәрігерлер алғашқы үш адамға сәтті операция жасап үлгерді. Бес аспап мамандармен тілшіміз Бекенәлі Рахымда сұхбаттасып, алғашқы операцияға куә болды. АКШ пен Европа азаматтарының басты проблемасы болған семіздік соңғы жылдары біздің елдің тұрғындары үшін де дертке айналған. Дәрігерлерде салмағы 160-170 келілік науқастардың жиілеп кеткендігін айтады. Ал тым семіздік пен шамадан тыс салмақ барлық ауруды қоздыруға сеп. Отандық мамандар қолға алған операция пластикалық емес, қарын көлемін қысқартатын өте күрделі түрі. Науқас бұл операциядан соң 70-80 келіге дейін салмағын азайтады. Адам семірген сайын оның денесінде әртүрлі ақаулар пайда болады. Олар қан қысымының көбеюі, ол сахарын диабет дейміз, ол банағы мына адамның буындарына түсетін нагрузкалар деп айтуға болады. Яғни эндоскопиялық жолмен банағы адамның қарын кішірейту. Қарын кішірейту арқылы адамның денесіне түсетін тамақтың да салмағын азайту. Пышақтың көмегінсіз бейнекамералар арқылы эндоскопиялық әдіспен жасалатын операцияны жетік меңгеру үшін отандық дәрігерлер бригадасы шетелде біліктіліктерін жетілдіріп келді. Атыраулық дәрігерлердің алғашқы операциясына шетелдік мамандарда қатысып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Эпидемия ожирения теперь. Семіздік бүгінде жаһандық проблема. Біз жыл сайын Швецияда 8000, Литвада 3000 адамға тап осындай операциялар жасаймыз. Өте күрделі операция. Қазақстандық әріптестерім де бүгін өз жетік меңгергендіктерін дәлелдеді. Операцияның 1,5-2 сағатқа созылатындығына қарамастан науқас ауырлықты сезінбейді. Ал дәрігерлер экран арқылы адамның ішкі ағза мүшелерін толық көріп отырады. Бүгін облыстық аурухананың дәрігерлері салмағы 160 келі тартатын алғашқы 3 адамға операция жасады. Бастапқы қадамдарын сәтті бастаған мамандар енді семіздік дертіне шалдыққан кезгелген жанға жәрдем бермек ниетте. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау 24 кейзет.